арал да қуаңшылыққа байланысты төтінші жағдай жарияланатын болды бүгінде топырақтан алынған соңғы сынамалардың нәтижесі шықты құрғақшылықтан кеуіп кеткен жердің құнарлылығы небәрі екі пайыздан аспайды яғни топырақта шөп шығаратын нәр жоқ екені ғылыми негізде анықталып отыр бүгінде барлық құжаттар құзырлы мекемеге жолданып алдағы бірер күнде аралда төтенше жағдай жарияланатын болады жыл басынан бері ауданда 500е мал қуаңшылықтан қырылды тақырға айналған жайылым дарда 250 000-ға жоқ төрттүлік көкке жармай жармайды. Малды сақтап қалу үшін 9000 тоннадан аса жимші қажет. Әзірге соның 15% жеткізілген. Мамандар есе бойынша жағдайды тұрақтандыру үшін 800 миллион теңгеге жоқ қаржы қажет жариялаған жағдайда біз бірінші кезекте сырдария арнасынан бұрмақұлақ арнасын бөгеу арқылы аспай гидросооружениесіне суды өткізу арқылы біз ақшатау көлдер жүйесін суға толтыру қамбаш көлдер жүйесін қазір тартылып кеткен соны суға толтыруды жоспарлап отырмыз және он бес елді мекеннің территориясынан он бес су ұңғымасын қазу бірінші кезекте